Ұлттық құрамадағы өзгерістер, футзалдан плей-оффтамыз және кәсіпқой бокста жаңалықтар море. Апта жаңалықтары, құрметті достар. Армысыздар, құрметті бокс мотив арнасының тұрақты көрермендері. Біз бүгін сіздермен кешегі аптада өткен жаңалықтарға тоқталамыз. Ең бірінші, әрине өзіміздің жанымызға жақын әдемі тақырып бұл әуесқой бокс жайлы айтайық. Әуесқой бокста өзгерістер өте көп орын алды. Кешегі аптада ең бірінші Шахмұрат Мұтәліп, яғни Қазақстан бокс федерациясының бас президентімен кеше жиын өткен болатын, және сол жиында түрлі дүниелер айтылды. Көптеген осы уақытқа дейінгі қиын жағдайлардың барлығы анық көрсетілді, бірақ менің ойымша бұл жерде оның ішінде айтылған дүниелерге тоқталғаннан көрі, ол айтылған дүниелердің алдағы уақытта жасалатындығын, қалай жүзеге асатындығына назар аудару керек. Яғни қадағалау менеджменті дұрыс қолға алыну керек деп өз басым есептеймін. Сондықтан қазір бұл жерде айтылған дүниелердің барлығы керемет етіп көрсетпей ақ қояйық. Алдағы уақыттарда жасалғаннан кейін бұл шаруалар, одан кейін барып біз сол керемет жаңалықтармен сіздермен бөлісетін боламыз. Бұдан кейінгі жаңалығымыз әрине бұл Айбек Оралбайға қатысты. Айбек Оралбай 92+ килограммға салмағын ауыстырды, яғни ол уақытқа дейін Айбек 92 килограммда жүрген болса, енді бұны Қайрат Сәтжанов қабылдады бұл шешімді. Не үшін қабылдағандығын түсіндірме жұмыстары жүрген жоқ, бірақ біздің ойымызша Айбектің күші демек 92+тегілерге жетеді деген ол кісілердің шешімі болу керек, және салмағының да өсуіне байланысты осындай шешім шығарған шығар. Енді бұл жерде біз Айбектің капитан болғандығын ескереміз, және капитан болғандықтан алдағы уақытта Айбектің яғни мінезі немесе басқа да бір артық тұстары болғандықтан осындай бір шешімге келді деп есептейміз, және Қамшыбек Қоңқыбаевтың өзі алдағы уақытта 92-ге түседі, немесе ары қарай құрамада болмауы да мүмкін, немесе үшінші нұсқа 92+те бірінші нөмір болуға Айбек Оралбай екеуі таласатын болатын шығар. Келесі жаңалығымыз бұл әрине құрамадағы бапкерлердің тағайындалуы, бірақ әлі толық құрам жинақталған жоқ. Ол желтоқсан айынан кейін жинақталады. Дәл қазір Қайрат Сәтжанов бас жаттықтырушы және Асқар Ермекбаев аға жаттықтырушы болды. Одан кейін Ильяс Оралбеков, Нұркен Андасов, Азамат Мақажанов, Талғатбек Жақпеков, Нұржан Насанов құрамаға тағайындалды. Келесі маман бұл бізде Александр Фока. Бұл 100-ден аса кәсіпқой боксшылармен жұмыс жасаған Александр Усин, Ломаченко, Теренс Кроуфорд сынды мықты мамандармен, мықты боксшылармен жұмыс жасаған маман бізге келіп отыр. Бұл нутрициолог, диетолог маманы. Алдағы уақытта тағы да шетелдік мамандар келеді деген нақты сеніммен кешегі федерацияның басшысы айтқан болатын. Яғни шетелдік мамандарды көбірек әлі де тартамыз. Жалпы құрамада өте мықты жұмыстар жасалуда. Оның бірі міне кеше ғана әйелдер арасында мықтылар турнирі Қарағандыда бастауын алды. Ол 28 қыркүйек аяқталады. Жалпы бұл турнирдің мақсаты Азия чемпионатына іріктеу болып табылады. Әйелдер арасында мықты бәсекелестік орын алатыны сөзсіз. Және тағы бір бізді қатты қуантатын жағдай, ол Кеңес одағының батыры Қарақозы Әбдалиевті еске алатын турниріміз қайтадан жаңғырып, кең көлемде халықаралық дәрежеде өткелі отыр. Бұл турнир арқылы біз көптеген спортшылардың шынайы әл-ахуалын көре аламыз. Яғни олимпиададан кейін қаншалықты деңгейде жатып қалып, немесе қалай өсіп жатыр ма, өшіп жатыр ма, оның барлығын осы турнир арқылы анықтауға болады. Психологиялық жағдайлардың көп нәрсені осы турнир бізге анықтап береді. Және осы турнирден кейін біз келесі жарыстарға, үлкен халықаралық әлемдік жарыстарға, чемпионаттарға шығатын боламыз. Сондықтан да ішімізде іріктеп алу үшін ұлттық құраманың бірінші нөмірлерін қазірден анықтауға бізде өте тамаша мүмкіндік болып тұр. Жалпы бұл турнир 5 қазан күні аяқталады, 29 қыркүйек күні басталады. Егер кім Шымкентте болса, осы турнирге барыңыздар. Мықты турнир болатыны сөзсіз. 48 килограммнан бастап ауыр салмаққа дейінгі аралықта өте үлкен тартысты жекпе-жектер бізді күтіп тұр. Себебі жанымыздағы Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан түрлі елдер уже келеді. Бірінші нөмірлермен келеді. Қуан қазақ елі. Не үшін? Себебі біз футзолдан Ташкентте өтіп жатқан әлем чемпионатында плей-оффқа өттік. Плей-оффта Португалия елімен ойнаймыз. Әрине біздің ең мықты қарсыластарымыздың бірі осы Португалия, Испания, Бразилия еді. Енді біз футзалдан әлем чемпионы болуымыз мүмкін. Себебі біздің потенциалымыз өте мықты. Кеше Жаңа Зеландияны 3-ші ойында 10-0 есебімен жеңдік, бірақ біздің бапкер, футзалдан ұлттық құраманың бас бапкері ол нәтижеге разы емес. Және одан алдын біз
Ливиямен ойнап, ол елді 4-1 есебімен жеңген болатынбыз, және одан алдын Испаниямен 1-1 нәтижесімен тең аяқталып, жалпы есепте біз плей-офф кезеңдеріне өттік, және Португалиямен біз ойнайтын боламыз. Осы ойын арқылы біз футзалдағы құрамамызға үлкен жеңіс тілейміз. Бұл біз үшін әрине қазір үлкен жеңіс, жетістік, және жанкүйерлеріміз де көп болып тұр. Жалпы Ташкент біз үшін жақсы жағымды жаңалықтармен есте қалған қала. Кезінде 2023 жылы әлем чемпионатында да біз 4 алтын медаль алған болатынбыз. Дәл сол секілді Қазақстан ұлттық құрамасы футзалдан әлем чемпионы болатын секілді осы жылы. Сіз қалай ойлайсыз? Оны комментарийға жазыңыз. Ол футзалдан. Құрметті достар, өзіміздің сүйікті тақырыбымыз бұл кәсіпқой бокс, және кәсіпқой бокс ішінде кешегі апта өте толағай жеңістерге, үлкен жаңалықтарға толы апта болды. Ең бірінші Мейірім Нұрсұлтан, ол Ұлыбританияда, Лондонда, Уэмблиде жүр. Не үшін жүр? Және оның қолдаушысы Рухтим, яғни Кеңес Рақышев ағамыз екен. Енді бұл жерде жүруінің не себепті жүргенін біз түсінбедік, бірақ алда бір жекпе-жек болатын секілді. Жалпы виза мәселесі, басқа да мәселелер бұл жігітті ұстап тұр, бірақ алдағы уақытта жарқын біздің боксшыларымыздың бірі болатындығы сөзсіз, себебі рекорды де басқасы да әдемі. Енді Ұлыбританияда жүрсе түсінуге болады, себебі орта салмақта 160 фунтта Ұлыбританияда жігіттер өте көп. Жекпе-жек өткізугісі келіп жүрген жекпе-жекке аш жігіттер өте көп. Солардың бірімен енді келіссөз жүргізіп жатыр деген болжамымыз бар. Келесі жаңалық бұл ақш-тан келді. Садриддин Ахметов өзіміздің соқ, құдай қаласа желтоқсан айында жекпе-жек өткізеді, және сіздерге ұсынғым келетіні мына бір видео материалға қараңыздаршы. Четкий пытырласып жатыр, маған ұнады. Садриддиннің физикасы өте мықты негізі. Бұл жерде Мексикан стайл және Қазақстанның рубица ететін нағыз төбелесетін жігіт екеуі төбелесіп жатыр, және Садриддин жеңіп жатыр, байқасаңыздар. Келесі жаңалық ол Бек Нұрмағамбетке байланысты. Бек Нұрмағамбет өзі өткен аптада ғана жекпе-жек өткізген болатын, содан елге оралмай келесі жаттығуына, келесі кездесуіне бірден кірісіп кетті, себебі 25 қазан күні, осыдан бір айдан кейін Бек Нұрмағамбет қайтадан рингке көтеріледі. Дәл осы өзінің салмағында, және бұл салмақта мықты жекпе-жек болатын сөзсіз. Қарсыласы әрине әзірге белгісіз, бірақ Бек үшін бұл өте керемет, жақсы жаңалық деп есептеймін. Бектің өзі жалпы 12-де 0 деген рекордқа ие қазір, енді 13-те 0 болады деп сенеміз. Келесі кезекте әрине ол Мунгуя кеше жеңіске жетті. Жеңісіне шын жүректен құттықтаймыз. Оны айтуымыздың себебі Қазақстанның ішінде Мунгуяның мансабын бақылайтындар бар. Оның себебі әрине түсінікті. Алдағы уақытта біздің Садриддин, Жәнібек, Али Ахметов секілді, Бек Нұрмағамбет деген секілді жігіттермен алдағы уақытта Мунгуяның арасында жекпе-жек болуы мүмкін, әбден мүмкін. Сондықтан да біз бұл жігіттің де мансабын қарап жүрейік. Жалпы мен өз басым Жәнібек екеуінің шыққанын қатты қалаймын, себебі кезіндегі Головкин мен Альварестің арасындағы жекпе-жек секілді жекпе-жек болады ғой негізі. Қазақ стайл және Мексикан стайл арасында керемет жекпе-жек өтетін еді. Сіздер қалай ойлайсыздар, оның бәрін комментарийға жазыңыздар. Али Ахметов төрешілердің бір ауыздан шешімімен өте мықты қарсыласты 20 қыркүйек күні Америкада жеңді. Және осы жеңісімен Али Ахметовты шын жүректен құттықтаймыз. Али Ахметов те ары қарай елге оралмай, тағы да келесі кездесулеріне бірден қызу дайындықтарға кірісіп кетіпті. Сондықтан Алидің де мансабына сәттілік. Келесі бұл әрине кеше сенсациялық кеш болған. 21 қыркүйек Ұлыбритания керемет кеш болды, және бұл кеште Түрк Аль-Шейх, Кроуфорд, Усик бәрі жүрді, және осы кездесуде Александр Усиктің қарсыластары екеуі де Энтони Джошуа мен Дюба шыққан болатын, және бұл жерде сенсациялық деңгейде Дюба жеңіске жетті. Негізі Дюбаның жеңіске жету ықтималдығы өте жоғары екендігін бәріміз білген болатынбыз, бірақ дегенмен постановочный бойлар дейді ғой, сол секілді бойлар болып қалама дегенде үмітіміз болған, дегенде ойларымыз болған, себебі Нганудың өтірік құлағандығын көп адам өтірік құлады деп есептейді. Мен де өзім өтірік құлады деп есептеймін Нгануда. Сол секілді жекпе-жек бола ма деп ойлаған едік, жоқ, бұл жерде нағыз төбелес болды, және нағыз бокстың арасынан Дюба өзінің мықты екендігін сол жерде бір дәлелдеді. Жалпы кезінде екеуі Александр Усикпен шыққан, Джошуа 2 рет шықты, және екеуінде де
төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңілген болатын Энтони Джошуа Усиктен. Ал Дюба болса 2023 жылы төрешілердің шешімімен емес, нокдаунмен жеңілген болатын. Енді осыған қарап біз ойлағанбыз, негізі көптеген мамандар ойлаған Джошуа ұтады деп ше. Бірақ Дюбаның дайындығы мықты болды және ол өте жас боксшы ғой, негізі 26 жаста ғана осындай талантты боксшы енді алдағы уақытта ауыр салмақтың жұлдызы болуы мүмкін. Себебі ауыр салмақтағы басқа спортшылардың көбі қартайып қалды, 35, 37, 38 жаста. Сондықтан енді келесі жаңадан жұлдыз пайда бола бастады ауыр салмақта. Жалпы Ұлыбритания ол ауыр салмақтың отаны ғой. Дәл сол ауыр салмақтан осындай мықты боксшының шығып келе жатқаны қуантады. Енді алдағы уақытта Александр Усик екеуі қайтадан жұдырықтасуы мүмкін, реванш болуы мүмкін. Себебі Александр Усикте мына жақта 3 пояс бар және IBF ол Дюбада. Енді қалған 3 пояс пен 1 поясты қайтадан түйістіруі мүмкін. Бірақ оған дейін әрине Александр Усик ол 3 белбеуді қайтадан Тайсон Фьюримен бокстасып қорғауы тиіс. Дәл осы Джошуа Дюба жекпе-жегінің андеркартында Хамза Шираз шыққан болатын. Хамза Шираз өзінің 21-ші жеңісіне қол жеткізді, өзінің WBC Silver және тағы бір Европа чемпиондығы деген атақтарын қорғап қалды. Енді Шираздың алдағы болашақтағы мансабы көбірек сөз қозғалып жатыр. Жалпы 160 фунт негізі кішкене қызық келе жатыр. Кіші Юбенк алдағы уақытта жекпе-жекке шығады. Кеше Лара жекпе-жекке шықты, Адамес жекпе-жек сұрап жүр. Жалпы Жәнібек ертең шығайын деп жатыр. Жалпы 160 фунт кішкене қызу талқылануда негізі. Жігіттер, 160 фунттағы жігіттер белсенді болуда. Енді қызығы кетіп қалды деп айтып жүрді. Енді міне қызық басталады. Кіммен кім шығады, бұл жерде өте үлкен сұрақтар жатыр. Және осы қызу талқыны ары қарай оталдыру үшін бокс мамандары мынандай да ақпарат шығарып жүр. Жәнібек Әлімханұлына $1,5 миллион Уэмблиде, яғни Лондонда өтетін жекпе-жекте Ширазбен қарсы жекпе-жекке $1,5 миллион ұсынылған екен. Бірақ ол одан бас тартыпты және сонымен IBF-ті қорғаймын деп кеткен екен деген ақпарат тарап жатыр. Яғни осы ақпаратқа Жәнібектің өзі де бірден жауап берді, сендер қуасыңдар ма? Мен ондай ешқандай да әңгіме айтқан жоқпын. Мен $1,5 миллион емес, мен кез келген адаммен шығуға дайынмын, ешкімнен қорқамын деп айтпаймын. Және кіммен жекпе-жек қойсаңдар да бәрімен шығуға дайынмын деп өз мәлімдемесін қайтадан тағы бір рет жариялады. Енді бұл жерде менің ойымша топ ранктың істеген тірлігі болуы мүмкін, немесе бұл жекпе-жекті қазірден қыздырудың жұмыстары ретінде болып жатқан болуы да әбден мүмкін. Яғни Шираздың да танымалдылығын, Жәнібектің де танымалдылығын көтереміз осылай деген сынды бокс мамандары осылай өз жұмыстарын сәтті жасап жатқан болуы да әбден мүмкін. Егер осылай болса, алдағы уақытта, яғни осы біздің Михайловичті жеңгеннен кейін Жәнібек ары қарай осы Ширазбен жекпе-жек өткізуі де әбден мүмкін. Менің ойымша енді Ширазбен Адамес шығатын шығар, себебі Шираздың қалауы ол әрине Адамеспен жекпе-жек өткізу және ол WBC белбеуін алғысы келеді екен. Және осыны өзі жариялаған болатын. Ал Түрк Әл-Шейхпен кішкене қарым-қатынастары жақсы екендігі тағы да мәлім Шираздың. Сонымен ол осы кездесуді алатын болса, ал біздің Жәнібек осы кездесуді бітіргеннен кейін, Михайловичпен кездесуді бітіргеннен кейін, Құдай қаласа Ларамен шығатын болса, онда мына жақта бүкіл поястарды жинауға өте керемет мүмкіндік болып тұр. Құдай қаласа Жәнібек Михайловичті, одан кейін Лараны жеңетін болса, мына жақта Шираз бен Адаместің арасында жекпе-жектен суырылып шыққаны, менің ойымша Шираз шығады. Сіз кім жеңеді деп ойлайсыз? Комментария жазыңыз. Сонымен екеуі былай біргеді. Яғни дәл қазіргі Атур Бейдербиев пен Биволдың жолы секілді, екі жақ түйісетін секілді менің ойымша. Жалпы қазір абсолют болу деген арман көп боксшыларға арман болып кетті негізі, және бұл өте тартысты жекпе-жек екендігін, сенің өте мықты екендігіңді көрсететін бір көрсеткіш болды абсолют болу деген. Бұрындары негізі бір рет поясқа, яғни әлем чемпиондығына жетсең болды, сен өте танымал, өте мықты боксшы ретінде саналатын едің. Ал қазір өкінішке орай, бәлкім спортшылар тым көбейгендіктен шығар, UFC пайда болғандықтан шығар, абсолют болу деген бір арман пайда болды. Және осы арманды мақсатқа айналдырған біздің Жәнібек, Құдай қаласа 160 фунтта абсолют әлем чемпионы болса екен деген тәтті тілегіміз бар. Сіздің де қандай тілегіңіз бар, оның бәрін комментарияға жазыңыздар. Жалпы осы аптаның қорытындысы ретінде барлық ақпараттарды қамтуға тырыстық. Ішіндегі ең маңызды деген боксқа қатысы бар, өзімізге қатысы бар, чемпиондық менталитетке әсер етеді деген ақпараттарды сіздерге ұсынудамыз. Ақпараттар легі ұнаған болса, барлығын да комментарияға жазыңыздар.